Сәлем, достар, біз қазір купим. Нихау, достар. Хайлау, достар, біздің каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін біздегі видеода жігіттер 5 зат алып бер деп жатыр. Сол заттарын мен алып беретін боламын. Бүгін қандай заттар таңдайтынын біздің видеомызда көре аласыздар. Оны кім ойлап тапты? Сен ба? Иә. Мына жігіт ойлап тапты. Маған 5 зат алып беріңізші осы жерден деп. Сен не заттар аласың? Айтшы. Пузырьки. Қандай? Пузырьки. Пузырьки? Да, вот это. Уже мына кірісіп жатыр. Вот они. Уже таңдап жатыр керек заттарын. Вот они. Вот так дуешь, вот так открываешь, потом вот так дуешь, потом дуешь. 5 зат аласың ба өзіңе керек заттарды? Иә. Қандай заттар? Қазір қарайсың ба? Жалпы мына ойыншықтардың арасына келіп алған ғой мына Шыңғысхан. Заттар аламын деп жатыр, 5 зат. Қандай зат алатынын көреміз енді. Бізбен бірге болыңыздар. Каналымызға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ал Чинга, баста. Кеттік ана жерге. Көрсетеміз. Мына жерде. Ой, бейілдеп жүр ғой, 5 зат алатын болды деп. Ағасы ойлап тауып еді. Біз зат аламыз ғой деп. Соны іздеп жатырмыз енді. Вау. Қараңыздар, ойыншықтарды. Вау. Вот это. Онда үйде бар емес пе еді? Оны не істейтінін білесің ба? Білем. Аласың. Вот это нога аласың, вот это нога, потом ау. Аяқ киімді аласың ба? О, у меня, кстати, есть. Смотри, сзади. Сендер жейтін нәрсе аламыз деп едіңдер ғой? У меня тоже такой есть. А, үйде осындайың бар ма сенде? Да, вот 3. Надо вот так 3 поставить. У меня же тоже есть. У меня тут много. Кіммен ойнайсың оны? Мен ондай ойнамаймын. Бұлар тәттілер аламын деп жатыр еді. Енді ойыншыққа кіріп кетті. В общем, жалпы қайтадан келіп жаңа пузырьктің аламын дейді. Төгіліп қалған ба? Так, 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 так. Мынандай не? Аз ба екен? Керек заттарын алсаңдар, сендер ойнап кеттіңдер ғой, ішінде жоқ қой оның. Төгіліп қалған сияқты ғой. Иә? Ау? Бар ма ішінде? О, бұл не ол? Біреу. Сен робот аласың ба? Я, ну, это, я синий. Любимая, это синяя. Ау? Синяя, мои любимая синяя, вот. Көк цвет па? Да. А. Ну что я куплю? Как вот это? Ну, я не знаю, как здесь. Бұл өзі жүре ма? Жүрмейді ғой, батарея жоқ қой бұда. А, зарядку поставить надо? Жоқ, ол механический, Шыңғысхан. А, зарядки надо, вот, зарядка. Механикалық қой. Міне мына жерде тұрған. Так, так. Покажи, как. Міне, міне, міне. Ағасы алып еді, бұл да аламын деп. Мен де сондай аламын, бірге ойнаймыз деп тұр ғой екеуі. Жігіттер екінші зат қарап жатыр, қараңыздаршы. Я мынаны аламын. Смотрите на меня. Па, па, па. Вот так вот. Сен сөйлемейді екенсің ғой, маған берейінші. Екі жігітке заттарын, қалаған заттарыңды алыңдар деп айтып едім. Алған заттарын көрсетейін бе? Бірінші заты, бізде бірінші зат мына зат болды. Қараңыздаршы. И мына затты алды. Сен қайсысын аласың? Мен мынаны аламын. Чинга. Чинга, сен мынаны аласың ба? Жүр енді. Келесі алатын заттарың не болады? Ручка аламын дейді. Қай жерден аласың? Мына жігіт қазір ол ағасының арқасынан жүгіріп жүрді. Соны алған затын бұл да аламын деп жүр. Аз жалпы негізі бұл тәттілер алады. Чупа-чупс, киндер сюрприз, сондай заттар ала бастайды. Чинга, сен чипсы, киндер сюрприз сондай аласың ба? Я аламын. Вот это и вот это. Қандай заттар аласың? Айтсайшы. Ау? Екеу қылып аласың ба? Екі ручка аласың ба не? Потому что это мой, вот эти вот раз, два, три, третий и четвертый. И четвертый, пятый. Ну все по-честному. Чернила с блестками, вот тут вот металлик. Екеуі бірдей емес па? Жоқ. А, әртүрлі ма? Қарашы, екеуінің ішінде де басқа цветтер екен, ә? Мына қызыл цвет мына жақта жоқ екен, ә? Угу. Басқа ол, видишь? Осы екеуін аласың ба? Иә, иә. Сонда неше зат болды сенде? Бес зат. Ау? Бес зат. Қалай бес зат болды? Төрт зат болды ғой сенде. Сенде енді бір зат қалды. Бір зат қалды. Шыңғысханға көмектесесің ба, не зат алады? Екеуі мынаны алып алған, енді біраз ойнап ойнап болды да, енді басқа зат аламыз дейді ғой. Осы жерде қала берсін ба? Ал. Мына мектепке керек заттарын алады тек қана. Сонымен бесінші зат бола ма сенде? Мен бұлар тәтті заттар алады екен ғой, сен бұл мектепке керек заттарын қарап алып жүр. Қазір мына жігіт алып болған жоқ, бұның алғандарын көресіздер. Мына оқушы жігіт қой енді. Оқушы жігіт болған екен, өзіне керек заттарды алып жатыр. Ну, кажется, вот это. Мынау Мынау дұрыс. Мына жердің бәрі мектепке керек заттардың барлығы. Осы екі затты алдың ба? Енді Шыңғысхан көмектес, қалған заттарын алатын. Шыңғысхан, не аласың сен? Не алам? Иә. Не алам. Шыңғысхан хочет карандаши? Не аласың сен ол жақта? Мынау? Иә, он там стоял. Қайтадан ойыншық алып келіп жатыр ғой. Қараңыздаршы. Смотрите, сколько стоит! Здесь даже не видно. Смотрите. Жалпы продукт келген ғой мына жігіттер, енді бес зат алып бересің дегеннен кейін Смотрите, таңдап жүрген смотрите заттары туда. осы. Смотрите, здесь два пистолетики. Ол дұрыс атыла ма екен? Смотрите. Бір қол бос емес. О, видите, два пистолетики. Вот это красный шар, я взял, потом пулю поставил, потом два пули поставил, потом стреляет. Не істеп жатыр маған? Не істеп жатсың, Шыңғысхан? Смотрите. Осы бос жерге байланып қалдық, білмеймін енді. Смотрите. Смотрите. Блин, а сколько? Мына екеуі жүрсін, қараңыз. Анау аласың ба дейді, мынау ала саламын дейді. Вот это еще. О, давай. Давай, давай, аламыз дейді. Қызық. О, оранжевый. Шыңғысхан, сен ойнамайсың ба? Кішкентай бала ойнайды ғой. Я ему дам. У меня же- Сен басқа зат басқа зат аласың ғой сен? Ау? Я же хантуре, я ему отдам. Ол өзі келіп алады ғой. Мама же вот это. Я вот это ловлю, вот это. Смотрите, чипсы. А будешь чипсы взять? Это не надо. А? Ой, надо, надо. О, ворон. Ворон. Ворон спайк. Давай возьми. О, обхон, ты. Обхон. Көмектесіп отыр үлкені. Өзімен алып болды енді, балаға алып берді, бірақ өзі ойнайын деп тұр да. Я сам буду играть, я сам надо. Айтқан несі отырсыздар ма? Чипсы надо. Еще чипсы там дома. Дома. Нет, чипсы надо. Сам надо. Чипсы надо. Это для Чингисхана. Папа, это для Чингисхана. Билеп жатыр, чипсы, чипсы алатын десе билеп кетеді осы жігіт. Папа, я вот это не хочу. Қараңдаршы. Нет, нет, сырный или нет? Вот это ладно. Соны аласың ба? Я с Абханой тоже. Алам. Екеу аласың ба не? Я Абхан алам. Ағасына да алам дейді, екеу алам дейді. Картошками. Картошками. Картошкамен? Он Екеу ет точно тұрды ма? любит. Он точно любит. Папа, я вот это не возьму. Это, папа, я это от меня, я не хочу это. Алғым кетті. А? Джелы, джелы, джелы. Вот это? Джелы. Да, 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 джелы, джелы. Как это есть? Чокопай алатын едің ғой сен? Джелы. Как это есть? Я не знаю, какой я выберу, сколько зад мне. Посчитаем дома. Как? Давай, қандайын аласың? Смотрите, смотрите. Вон, большой. В общем, бес зат ал деп едім. У жігіттер. меня большой, я тоже. Она Артынан жүгіріп әлі. Ана үлкен жігіт өзі керек заттарын алып алды. А вот и маленький. Мына жігіт әлі. Если зуб болит, это мне помогает. Тісің ауырса соны жейсің, тісің қоя алмайсың ба? Я? Қойшы, олай болмайды ғой. Болмайды ғой. Дұрыс айтып тұрған жоқсың ғой сен. Ғой. Алған заттар енді мынандай. Осы жігіттің тәттілері. Шынымен осындай нәрсе керек болса ға? Тісің ауыра ма? Иә. Тісің қоя ма сонда жесең? Иә. Бағасын тексеріп жатыр өздері. Ана бағасы. Бағасын тексеріп жүр өзінше. Сонда бағасын қарап жүр өздері. Алдында біз батылға түсіп едік қой, алдыңғы видеоларымызды көрсеңіз болады. Қазір мына жоғары ссылкасын қалдырып кетемін, мына жоғары жақта қарасаңыздар. Бұл бағасын қарап жүрген себебі біз алдында Ина KZ каналымен батылға түскен болатынбыз. Сол кезде біз бағасын қарап, 2000 теңге қанша зат алатынымызды есептеп жүріп алғанбыз. Сол кезде содан қалған ғой ойы. Сосын бағасын. Не істеп жатсың, Шыңғысхан, сен? Енді мынандай тәттілер келді. Мына жігіттің ойының бәрі тәтті. Менің ойымның барлығы ойыншық. Пенал и мына жерде разноцветный ручкалар. Міне. Мектепке қатысты заттар, сабаққа қатысты заттарды алды. Солай ма? Иә. Қазір үйге барып көрсетеміз ба? Дұрыстап? Смотрите. Қайда? Смотрите наверх. Я не смотрю. Вот туда наверх. Там кита, кита. Выгудили. Там что? Корова. Мысық қой ол, мысық. А, сиыр ма мына жағында? О, мишка. О! Смотрите, везу киндер. Нифига себе. О, я нашел вот эту. Только она разбитая. Сынып қалыпты ма? Вау! Что? Чупа-чуп, арбуз? Смотрите, вот они. И кумика. Кумика дейді? Кумика чупа-чупса. Арбуз. Я куплю себе мармелад. Идем. Не зат аласың? Я вот это. Я вот это. Точно. Точно. Точно алам. 3. Мен осы жігіттің арқасынан жүрмін, 1 сағат болды. Тағы бір 2 затың қалды. Чинга. У меня совсем мало времени осталось. Давай быстрее думай. Уақытпен жасап жатқан жоқпыз ғой біз. Сен қалаған 5 затты алып беремін. Вау! Я это не видел! Ты уже жидкий. А выходи, купил вот эту. Все, я купил все. Болды ма? Барлығын алып болдың ба? Наконец. Смотрите. Она вот так открывается и все. Нет, я это не куплю. Құрметті көрермендер, осы тәтті жерге келіп шыға алмай қалдық, қараңыздаршы. Осындай үлкен магазиннің ішінде бір бұрышында жүрміз. Өйткені бұл жердің бәрі конфет, шоколад, тәттілер. Қараңыздаршы, мына жерде салмақ бойынша салмағымен беретін. Осы арада шықпай қалдық, мына жігіт осы арада жүр. Каналымызға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Жалпы керек заттарын алдық деп ойлаймын. Қазір үйге барып сіздерге көрсетеміз алған заттарымызды. Мен күшті зат алдым, керек заты маған. А Шыңғысхан не алды? Өзіне керек заттар, тәттілер алды ма? Иә. Привет! О, соған мәз әйтеуір. Қазір үйге барып ашып көрсетеміз мына жерде енді. Магазин жабылып жатыр екен. Алған заттарымен ойнап келе жатыр. Потом будем играть. Сосын ойнаймыз дейді. Жүр, ашыңдар. Кіріңдер. Сәлем, достар. Біз қазір уже купили здесь много. Мы сейчас будем играть уже. Келесі ойын ойнаймыз деп тұр. Мына жігіттің алған ойыншығы мынандай бір мягкий игрушка алыпты. Робот пол, иди сюда. 3 жастарға арналған екен ғой, иә? Или үлкен жастарға да бола бере ма? Үлкен. Екеуі талас-талас, в общем, қазір келісіп алдық, қайсысы менікі, қайсысы сенікі деген сияқты. Тек қана мына бір ойыншықты алған. Тәттілер ғой. Санап айтшы, нешеу алдың сен де? 1, 2, 3, 4, 5. Бұл жігіттің алған заттарын көрдіңіздер ма? Ручка, пенал, мектепке керек заттары. Сосын кейін мынандай бір или бір кісіге Подарка деп алдың ба? Қызың алдың ба? Өзіңе ма? Ал неше Айбархан, сен санасай? Біреу. Екі, үшеу, төртеу, бесеу, бесеу, бесеу. Бесеу, бесеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Сможешь кыться? Сейчас я сам. Кім ашады оны? Өзің ашып отырсың ба? Как ты должен надеть? Как? Да нет, стой, подожди. Мына жерде мынандай бар. Сен мына жерде. Ты чё? Суретін жұлып тастаған ба? Суретін жұлып тастады. Инструкциясын жұлып тастаған ба? Иә. Нешеу саласыңдар? Бесеуін де саласыңдар. 5 патрон. Бесеуі де кіре ма ішіне? Екеу. Нешеу өзі? Төртеу. Төртеу ма? Иә. Кесіңдер, кесіңдер. Өзіңе қарап атасың ба? Нет. Өзіңе қарап атайын деп дұрыс емес қой? Ой, мына жерге атасың. Өзіңе атайын деп атасың. Давай. Как? Былай атады екенсің, мынаны өзіңе қарай тартасың. Міне, қараңдар, атылады. Біздің алған заттарымыз осы болды. Біздің каналымызға тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп кетіңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар. Бай! Бай!